Нарықтың ауқымы кеңейген сайын бәсекелестік те күшейеді. Сондықтан аламанда артта қалмастың амалын жасауға асыққанымыз жөн. Бұл ретте Назарбаев университетінің алар орны айрықша. Технологиялық дамудың көзілеспес жылдамдығында көшбасшылық биіктен көрінетін мамандарды даярлау алтын ұяға артылған жүк. Ал оған қажет мүмкіндік қарастырылған. Инфрақұрылымның мықтылығын айтпай-ақ, оқу ордасына академиялық тәуелсіздіктің берілгенін дәлел етсек жеткілікті болар. Кеше елбасы Назарбаев университетіне барды. Әуелі үздік түлектерге диплом тапсыру салтанатты рәсіміне, одан соң атлетикалық орталықтың ашылуына қатысты. Бұл күні білім мен ғылымның ордасы саналатын оқу орны енді спорттың да дамуына үлес қоспақ. Рауан Мыңбаев жалғастырады. Кез келген елдің ең құнды байлығы адам, ол өз кезегінде еңбек ресурсы. Демек сол адамның мейлінше көп әрі қарым қабілеті зор болмағы керек. Тәуелсіздік алғалы бері еліміздің негізгі ұстанымы осы. Тұңғыш президент негізін қалаған халықаралық деңгейдегі университет соңғы 4 жылдың ішінде 2600 маман даярлады. Түлектердің 60% қазақстандық және әлемдік компанияларда жұмыс істейді. Бірі өндіріс ошақтарында, бірі ғылыми зертханаларда, енді бірі қаржы секторында. Қалғаны оқуын одан әрі жалғастырып келеді. Ал биыл Тау-кен ісі мен жер туралы ғылымдар мектебін бітірген алғашқы 20 түлек бар. Яғни кең байтақ жеріміздің қазба байлығын игеретін білікті әрі білімді мамандардың тағы бір легі қалыптасты. Қысқа мерзім ішінде білім ордасы халықаралық деңгейдегі беделді оқу орындарының қатарына қосылғанын бәріміз білеміз. Қазір бұл университет заманауи білім беру жүйесін қалыптастырып, еліміздегі жоғарғы оқу орындарының көшін бастап келеді. Биыл университетті 988 студент табысты аяқтағалы отыр. Түлектеріміз егемен елімізді өркендетіп, Қазақстанды заман талабына сай жаңғыртуға атсалса екен деймін. Елбасының қолынан диплом алу түлектер үшін зор мәртебе. Сондықтан тұңғыш президент оларды арнайы құттықтауды ұмыт қалдырған емес. Салтанатты рәсімде тұңғыш президент білімнің инемен құдық қазғандай екенін айтып, сол ілімді жас ұрпақтың бойына сіңіру маңызды міндет деді. Биыл университетті 1000-ға жуық жас тәмамдап отыр. Бұл оқу орнының тарихындағы ең жоғары көрсеткіш. Более 40% завершивших программу бакалавриата решили продолжить свое обучение, получив приглашение в лучшие вузы мира. Мы, опять же, такие условия будем создавать. Половина выпускников успешно трудоустроены сегодня в самых различных секторах экономики. Я надеюсь, что достойно представляя нас за рубежом в организациях мирового класса, получив опыт, молодые люди вернутся в Казахстан, чтобы внести вклад в развитие собственной страны. NU түлектері осы уақыт аралығында 30-дан аса бизнес жоба мен стартапты іске қосты. Жүздеген жұмыс орны ашылып, бюджетке де белгілі бір деңгейде пайда түсті. Студенттер халықаралық білім бәйгелерінде оза шауып, үздіктер қатарынан көрініп жүр. Мәселен, ғылым мен технология мектебінің шәкірттері былтыр Бостонда өткен жарыстан жүлделі орал. Ал университет қызметкерінің егістік атты жобасы толық коммерцияланды. Қазір еліміздің ауыл шаруашылығында дәлме-дәл есеп жүргізуге қолданылып келеді. Біздің елге керегі де сол, жерінадан ырзық несібемізді алуды заманауи деңгейге көтеру. Наука фактически не подключена. Здесь есть большой простор, большие возможности коммерциализации ваших проектов. Этот проект является ярким примером внедрения цифровых технологий в сельском хозяйстве. Мне это показывали, как это работает. На самом деле, если это так, то урожайность наших полей будет поднята на 30-50%. Биыл елімізде жастар жылы. Өскелең ұрпақтың жасында жарқылдап, кеңге құлаш сермейтін кезеңі. Яғни бұған дейін жасалған ізгі істер, мемлекеттік қолдаулар, білім алу мен кәсіп ашуға ұсынылған мүмкіндік еселеніп отыр. Тәуелсіздік алған алғашқы жылдарда мұның барлығы қол жетімсіз еді. Енді міне көш түзелді, жағдай оңалды. Несмотря на это, я запустил проект «Болашак». Стипендия «Болашак» сегодня предоставила возможность более 13 тысячам лучших студентов Казахстана учиться в ведущих мировых вузах. Программа «Болашак» натолкнула на то, что и сами, и родители начали направлять также в лучшие образовательные центры мира. И сегодня более 60 тысяч молодых казахстанцев обучается за пределами Казахстана. Ал Назарбаев университеті сол игі істердің жалғасы. Мұнда студенттердің басым бөлігі тегін білім алады. Өйткені өңір-өңірде осы университеттен жоғары дәрежелі білім алуға жол сілтейтін зияткерлік мектептері ашылған. Сондықтан оқу орнының түлектері сенімге селкеу түсірмеу керек деді елбасы.
Өткені университет құрылған 9 жылдың ішінде заманауи инфрақұрылымға ие болды. Елбасы қолынан диплом алғандардың бірі Айдархан Әзімов. Бүгін ол қоғамдық денсаулық сақтау саласы бойынша магистр дәрежесін иеленді. Бұған дейін мұнда бакалавр бойынша да білім алған. Демек армандарының тағы бірі орындалды. Енді PhD докторы атанбақ ниетте. Біз 14 адамды GPA бойынша таңдаған болатын. Ең үздік оқушыларды өздері осы университетте 900-ден астам оқушы бітірді қазір. Соның 14 оқушысы ғана үздік дипломмен марапатталды. Әрине, бұл маған өте маңызды сәт болды өмірімдегі. Түлектердің дені ғылым және технологиялар мен инженерия мектебін бітірді. Гуманитарлық және әлеуметтік ғылымдарды меңгерген жастар да бар. Мен жұмыс істеймін деген планым бар. Алдыда енді бір-екі компанияларға тапсырып жатырмын. Кеулер алды, кеулерін күтіп жатырмын. Көптеген ғылыми жобалармен айналыстым. Және де мен өзімнің Назарбаев университетіне көп алғысымды айтамын. Себебі осы университеттің арқасында мен қазіргі деңгейге жеттім. Нұрсұлтан Назарбаев түлектерге елімізді гүлдендіру жолында аянбай еңбек етуге шақырды. Себебі Қазақстан жалғыз әрі қасиетті отанымыз деп елбасы. Айтатын сөз біреу-ақ. Осы университеттің ішінен ұшып шығып, Қазақстанның түлегі болып, жер жүнін шарлайтын боласыздар. Қайжа дүрсеңізді ұмытпаңдар. Біздің бүкіл дүниеде жалғыз отанымыз бар. Ол Қазақстан. Бұл күні ата-аналардың да кеудесін мақтаныш сезімі кернеді. Президенттерінің маңдай алды оқу орнын тәмамдап, үлкен өмірге қадам басқаны мерейлерінің үстінен болғаны. Балам өз күшімен Назарбаев мектебін бітіріп, одан кейін осы Назарбаев университетіне өзінің күшімен түскен бала. Осы университетті бакалаврды бітіріп, одан кейін мына магистратураға да осы өз күшімен түсіп оқып бітіріп жатыр. Біз өзі қарапайым ғана еңбек адамдарымыз, ауылдық жерде тұрған. Заманауи инфрақұрылым, жоғары білікті маман, үздіксіз әрі сапалы берілетін білім. Мұның бәрі осы оқу орнында бар. Биыл бұл жерден түлектердің 5-ші легі түлеп ұшты. Түлеп ұшты да үлкен өмірге қадам басты. Демек, ел экономикасына қажетті еңбек ресурсы толықты деген сөз. Алдағы уақытта бұл іс үздіксіз жалғаса беруі тиіс. Білімді әрі шымыр, бізге санасы озық, тәні сау да жастар керек. Бұл атлетикалық орталық студенттерді шынықтырумен ғана шектеліп қалмайды. Елімізде спорттық медицинаны дамытуға атсалысады. Елбасы ашқан атлетикалық орталық Қазақстанда, тіпті тұтас Орталық Азия аумағында ғылыми спорттық кластерге айналуды көздеп отыр. В мире цифровых технологий, где любой процесс можно оцифровать. Спортты да цифрландыруға болады. Біздің университеттің идеясы Қазақстандық үздік атлеттерді санға аударып, олардың гендік деректерін сақтап, сол мәліметтер арқылы болашақ спортшыларды даярлау. Ол үшін атлетикалық орталықтың базасында үздік атлеттер мен жасөспірімдер спорт мектебінің спортшылары арнайы тесттен өтеді. Мінсіз спортшының үлгісін ала отырып, гендік моделі сәйкес келетін жас спортшының қабілетін әрі қарай дамытатын боламыз. Жаттықтырамыз, методика таңдаймыз. Осылайша чемпиондарды әзірлейтін уақытты қысқартамыз. Кешеннің аумағы атшаптырым 19 000 шаршы метр. Мұнда студенттердің спорттың барлық түрмені айналысуына мүмкіндік бар. Мысал ретінде, нысанның ашылу рәсімінде шығыш екпежектерінің айла тәсілдері көптеп көрсетілді. Елбасы өрендердің қарым қабілетін байқап, спорттық киімдеріне қолтаңбасын қалдырды. Спорт сарайына мүмкіндігі шектеулі адамдар да кедергісіз кіріп шұғылданылады. 660 көрерменге арналған олимпиадалық бассейн және паркеттік аренасы тағы бар. Сондай-ақ мұнда сквош корт, жекпе-жек залы, жаттығу залы, семсерлесу орны, кафетерийлер мен кеңселік үйлер де қарастырылған. У нас имеются подводные камеры. Бізде су спортынан жаттығу өткізуге арналған суасты камералары бар. Жарыстан тікелей трансляция жүргізе аламыз. Дәл қазір жаттығу залында таеквондодан қазақстандық құрама республикалық Азия және әлем чемпионаттарына дайындалып жатыр. Бұл орталық спортқа деген құлшынысы бар, бірақ мүмкіндігі шектеулі азаматтарға да өте қолайлы. Назарбаев университетінің атлетикалық орталығы ұлттық олимпиада және паралимпиадалық комитетпен тығыз жұмыс істейді. Енді кешеннің іске қосылуымен спорт саласы дамып, чемпиондардың саны еселеп артады деген сенім зор. Рауан Мыңбаев, Гүлжан Марқабай, Әлібек Әлиев, Жандос Питабаров, Хасен Омарқұлов президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.